Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Kımbatlı balalar, biz Allah'tın mirimmen tağı da süyüktü de, ardaqtı da Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'nin ömür bayanına arnalgan, onun adamgerçilik kasiyetlerine arnalgan, O'nun yoluna, sünnetine arnalgan, O'nun özünün bolmıstık sipatlarına arnalgan sira sabahtarın süyüktü Peygamberimiz Muhammed attı sabahtarımızdı odan ere jalgastıramız. Ostan aldıngı sabahtarımızda biz balalar, sahabalar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemde nindi kürmettigenin bırak körünsimen tanısqan bolatımız. Ol da bolsa Hudaybiye kelisim şartına kol koyuğa kelgen bir müşrik, Sahabalardın Peygamberi'ye katıstı kanday izzet kürmet kürsetkendigin sipattap bergen bolatımız. Jene sodan kiyin Abdullah ibn Şehir'den olar Peygamberimizge sallallahu aleyhi ve sellem sen bizden mırzamızsın degen kezde ol Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem mırza, sayyid ol asa joğarı jene asa pak Allah degeni. Sonda biz oğan Sen bizdin aramızdagı en layıqtı, en ardaqtı jäne bizdin işimizdegi en ulımız degen kezde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem özlerinin sözlerinde aytıñdar, bırak abay bolıñdar sözlerinde şaytan senderdi eliktetip alıp ketpesin dep. Yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem eşkaşan özin Allah'tın onu koygan orından joğarı koyğuzuğa ruxsat bermeytin. Ол мен Аллаһтың құлымын және оның елшісімін дейтін. Және басқа хадистерде ол не деп айтатын? Мені христиандар Исаны ұлықтағандай қылып, яғни Аллаһтың ұлы деп айтқандай қылып ұлықтамаңдар дейтін. Мен Аллаһтың құлымын дейтін және оның елшісімін дейтін. Ал енді бүгінгі сабағымызда біз Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның басқа да адамгершілік сипаттарымен, қасиеттерімен танысатын боламыз. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem öte ercürek kisi bolgan. Ol ercürektigi boyunca odan ercürek kisi bolmagan. Ol düşmanmen şaykas alanına çıkkan kezde sol şaykas bolup jatkanın alanının en basında. Yani düşmandarga en jakın şepte bolgan. Және Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям тіпті соның арқасында сахабалар не істейтін болған, паналайтын болған. Али ибн Абу Талиб деген Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның әрі сахабасы, әрі күйеу баласы, әрі оның көкесінің баласы соның қолында өскен Али радиаллаху ан шайқас күшейген кезде және екі шайқасып жатқан топ бір-бірімен қылыштарымен қарулармен қақтығысқа, соғысқа түскен кезде біз Аллаһтың елшісіне жақындап оның алдынан қорғау іздейтінбіз. Және біздің ішімізден ешкім жауға одан жақын болмайтын дейді. Яғни Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям жауға ең жақын тұратын. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның тағы бір сипаты, қасиеті ол ең тақуа адам болатын. Яғни ол Аллаһтан ең қорқатын адам болатын. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Аллаһпен ант етемін. Расында мен сендердің әлде біреуіңнен Аллаһтан көбірек қорқамын және мен оның жазасынан көбірек сақтанамын деді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның тағы бір сипаты ол өзінің семьясына отбасына ең жақсы қарым-қатынас жасайтын адам еді. Одан асқан, яғни семьясына жақсы қарым-қатынас жасайтын болмағанда болмайды да. Әрі Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бізге осыны өсиет етіп, өзінің сахабаларына, өзінің үмметіне сендердің араларыңдағы ең жақсыларың өз семьясына ең жақсы қарым-қатынас жасайтындар. Яғни өзінің әйеліне, балаларына. Ал мен сендердің іштеріңдегі өзінің семьясына ең жақсы қарым-қатынас жасайтын адаммын деді. Әрі біз
Міне осы бала шағамызбен, әйелдерімізбен қарым-қатынасымызда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламнан үлгі алуымыз керек. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам Айша анамыздан келген хадисте пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам ешқашан ешбір адамды не әйелін, не балаларын, не қызметшілерін, не бір мұсылманды ешқашан ұрған емес. Тек қана ол соғыс, шайқас алаңында біреумен соғыспаған болса. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның қолында қызмет жасаған Анас ибн Малик деген өткен сабақта алған, танысқан сахаба бала сол бір хадисінде айтады: "Мен 12 жыл Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға қызмет еттім" дейді. Сонда Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам маған бірде бір рет мен бір нәрсені істемеген болсам, сен неге мынаны істемедің деп айтқан емес дейді. Немесе мен бір нәрсені істеп қойған болсам, ол бірде бір рет сен неге мынаны істедің, былай істегенің де болатын еді ғой деп айтқан емес дейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам ең ұятты адам еді. Ұялшақ адам еді. Ол хақты айтудан ұялмайтын, шындықты айтудан ұялмайтын. Бірақ өзінің хаққысына келгенде, адамдардың хаққысына келген кезде ол өте ұялшақ адам еді. Орынсыз сөйлемейтін. Абу Саид Аль-Худри, Аллах оған разы болсын, былай деп айтқан екен. Аллахтың елшісі саллаллаху алейхи уассалам тұрмысқа шығуға дайындалып отқан жас қыздан да, яғни шымылдықтың арқасында отыратын қыздар бар ғой, нендей ұялшақ болады. 14-тегі, 15-тегі, 16-дағы, 17-тегі қыздар. Міне сондай қыздардан да артық ұялшақ болатын дейді. Әрі егер оған әлде бір нәрсе ұнамайтын болса, біз сол ұнамайтын нәрсені оны жүзінен көретініміз дейді. Яғни бетінен танитынымыз дейді. Әлде бір нәрсе оған ұнамайтындығын дейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам ол өзінің үмметі үшін үнемі жеңілдікті қалайтын. Яғни әлде бір екі іс болатын болса, екеуі де халал болатын болса, рұқсат етілген болса, ол міндетті түрде сол екі істің жеңілін таңдайтын. Не себепті? Өйткені өзінің үмметі содан кейін сол сүннетке ілесу үшін, өзінің үмметі үшін қиындықты қаламайтын. Сондықтан да Айша анамыз Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға егер екі істі ұсынатын болса, ұсынылатын болса, ол міндетті түрде егер ол күнәлі болмайтын болса, соның жеңілін таңдайтын дейді. Ал егер сол істе әлде бір күнәлі болатын болса, күнә болатын болса, ол оған басқа адамдардан ең алыс болатын. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам күнәлі істі ешқашан істемеген. Түсінді ғой, ол өзінің үмметі үшін ең жеңіл нәрсені таңдаған. Бірақ жеңіл нәрсені таңдау деген сөз күнәлісін таңдау деген сөз емес. Екі рұқсат етілген нәрсенің жеңілін таңдайтын болған. Бұның мысалы қандай? Балалар, егер мысалы қыста кетіп бара жатсыңдар, немесе қыста мешітке келдіңдер, құман тұр. Бір құманда жылы су бар, бір құманда мұздай су бар. Егер сол дәрет алатын болсаң, қайсысының сауабы көп? Мұздай суға дәрет алғанның сауабы көп болады ма? Немесе жылы суға дәрет алғанның сауабы көп болады ма? Жылы суға сауап алған, жылы суға дәрет алғанның сауабы көбірек болады. Не үшін? Өйткені осыны пайғамбар істейтін осылай. Екі істің ең жеңілін таңдайтын. Түсінді ма? Әрі егер сен жылы суға дәрет алсаң, онда сен пайғамбарға ілесіп сауабын көбірек аласың. Ал енді балалар, сендер мешітке келдіңдер. Мешітке келсеңдер жылы су жоқ, бірақ дәрет алу керек. Мұздай су бар, дәрет алу керек, бірақ бәрібір. Сол дәретті егер сол қарамасаң, сол мұздай екендігіне, сонда да қиналсаң да, ұнамсыз болса да алсаң, ол сауабы көбірек. Бірақ өзіңді өзің зорлап, арнайы жылы су тұрғанда мұздай суды таңдап алуға ол дұрыс емес. Пайғамбарымыз екі істің ең жеңілін таңдайтын. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам ол ешқашан өзі үшін біреуден өшін алмайтын.
ол кешірімді болатын. Егер өзінің қақысы бұзылатын болса, ол адамдарды кешіретін. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам тіпті ана шөл даладан келген араб бәдәуи кісі бірде оның жағасынан ұстап, "Эй Мухаммад, саған Алла берген нәрседен маған бер" деген кезде бетіне қарап жымиып күліп сұрап атқандарын беріңдерші мынаған деді. Бірде ол қарыз соған берген бір яхуди кісі кеп желкесінен тартып, "Мухаммад, қарызыңды бермейсің бе?" деген кезде пайғамбарымыз ашуланған жоқ. Қасындағы сахабалар, "Э, сен не істеп атсың? Аллаһтың елшісіне сөйтіп сөйлейсің бе?" деген кезде сөйлесе пайғамбарымыз, "Қоя салыңдар оны. Өйткені қақысы бар адамның сөйлеуге де қақысы бар" деді. "Оның қарызын қайтарып беріңдер" деді. Және ол қарызға түйе алған болатын. Соның жасындағы түйе жоқ, "Я Аллаһтың елшісі" деді. "Бірақ одан жақсырақ түйе бар" деді. "Жақсырақ түйені қайтарып беріңдер оған" деді. Міне пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам өзі үшін ешқашан өш алмайтын. Алайда Айша анамыз айтады, егер Аллаһтың әлде бір харам еткен нәрсесі, бұйрығы бұзылатын болса, онда ол не істейтін, оған өш алатын, жазалайтын. Бірде Бану Махзум тайпасынан бір әйел ұрлық жасап қолға түсті. Сөйтті де Аллаһтың әмірі бойынша ұры адамның қолы шабылу керек қой. Сонда адамдар ортаға түсіп, анау бай тайпаның руластары, ағайын туысы өте ықпалды адамдар. Оны алып қалайық, оның қолын шаппайық деген кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам, егер Мухаммадтың қызы Фатима ұрлық жасағанда, яғни өзінің қызын айтып жатыр, мен оның да қолын шабатын едім деді. Бұл жерде пайғамбарымыз өзі үшін өш алып жатыр ма? Жоқ. Аллаһтың тыйым салған нәрсесі бұзылған кезде, Аллаһтың жазасын қолданған кезде Аллаһ пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам не істейтін, соған жазасын беретін. Бірақ өзі үшін ешқашан өш алмайтын. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам бүгінгі айтатын ең соңғы сипат, ешқашан ешбір тағамға мін тақпайтын. Мынау мынандай екен, мына тамақ мынандай екен, мына тамақ мынандай екен. Айша анамыздан жететін хадисте пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам ешбір тамақты сөкпейтін. Егер ол жегісі келсе, ол сол тамақты жейтін. Ал егер жегісі келмесе, ол сол тамақты не істейтін, тиіспей қоятын. Міне бізде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның өнегесінен үлгі алып, алдымызға тамақ қойған кезде оны не істеуіміз керек? Сөкпеуіміз керек. Мынау каша болып кетіпті, мынау андай болып кетіпті, мынау мынандай болып кетіпті деп. Түсінді ме? Ұнаса жеу керек, ұнамаса маған ұнамай жатыр, жемесем болады ма деп жемеу керек екен. Және сөзіміздің соңында аса жоғары Раббымыздан бізге осы алған білімдерімізді пайдалы етуін, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның өнегесін тек қана біліп қана қоймай, соған үлесуімізді және сол арқылы Аллаһтың разылығына жетуімізді және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның қолынан су ішуімізді және сол пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламмен бірге, басқа пайғамбарлармен бірге, шыншылдармен бірге, ізгі салиқалы мумин мусулмандармен бірге жәннаттың фирдаус бақтарында болуымыз насип етуін сұраймыз. Субханак аллахумма ва бихамдик, ашхаду ан ла илаха илля анта, астағфирука ва атубу илайк.